لا تتعلم العلم للتباهوا به العلماء، ولا تماروا به السفهاء، ولا تصرفوا به وجوه الناس إليكم، فمن فعل ذلك فهو في النار. пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам былай деп біздерді ескертіп жатыр: сендер ілімді ғалымдарды таңғалдырам деп алмаңдар деді. Ілім алған кезде қай ілім болса да мен таңғалдырам деп алмаңдар ілімді дейді. Және де пасық адамдарменен, надан адамдарменен тартысам деп ілім алмаңдар деді. Тартысу үшін ілім алуға болмайды. Мен аналарды ілім алсам, сындырып тастасам, көпшіліктің алдында қара бет қысам деген сияқты ілім алуға болмайды да олайша. Және де адамдар маған қарасын, таңғап тамсанып айтсын, мынау неткен ғалым адам деп айтсын деген секілді, ондайда ілім алынбайды деді. Кім олай ілім алатын болса, ол тозақта деді ол адамдар. Сол үшін ілім алған кезде ниетті торлаңдар дейтін сол. Біріншіден ілім алған кезде адам өз надандығын жою үшін ілім алады. Кейіннен өзгеге көмектесуге ниет қылады. Білген нәрсемді өзгеге үйретейін деп та. Оны жасырып қалуға болмайды. Жаңағы кейбір адамдар болады ғой, бір жақсы бірдеңе істеп жатады. Маман ғой енді жаңағы, ол палау істеп жатыр ма? Үйретші маған десең, жоқ, ренжімеңіз, бұл менің күнкөрісім, ана мынау деп жатады да, қалай сақтасын. Сен ілімді неге жасырасың? Болмайды ғой. Үйрет, ілген берген нәрсеңді үйрет біреуге. Ол дәл сен рецептін жазып берсең де, мысалы айтайын да, 100-100 жазып бер сен істеп жатқан рецепті. Дәл сол 100-100 сомен істесін ол. Ол сенікіндей болмайды ғой тамағы. Әркімнің өзінің қолының дәмі бар ғой, дұрыс па, аспазшының. Біреудің тамағын біреу ешқашан қайталай алмайды. Ананың тура 100-100 істесе де, ананың тамағы дәмі басқа, сенікі басқа болады ғой. Сен неге қызғанасың ол нәрсені де? Кез келген ілім осындай, сіздің іліміңізге қызғанып маған үйретші деп жатса, қызғануға болмайды. Аллах тағала берді ма, үйретсе ол нәрсені. Егер жаңағыдай қызғанып жатсаң, егер дәл солай болатын болса, мен саған үйретсем, менің ризық несібем кеміп қалады десе, ол адам сенімі дұрыс емес оның. Ешкім оның ризық несібесін көбейте алмайды да, азайта алмайды да оның. Аллах тағаланың жазып қойғанын ол жемей өмірден өтпейді, осыны жақсы білу керек ше. Көп адамдарды көреміз ше. Сен барып қызып қарайын десең, ол істемей қоя салады жаңағы. Анаға кетсең қайтып істеп жатады, көріп қоймасын дейді да, айланайын деймін да. Ол болмайды ғой. Ол сол үшін бізде шариғатта пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтты: мән кәтәмә илмән әйндәху әлжәмәху аллаху билижәми минәннәр. Кімде кім ілімді жасырып қалатын болса, қияметте оттан болған жүгенмен жүгенденеді ол адам деді да. Ілім жасырып қалуға болмайды бізде. Білесіз ба? Үйретіңіз. Сендердің ең жақсыларың Құранды үйреніп үйреткендерің деді ғой пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Үйреніп алып Құранды керемет оқып жүрсің де, бірақ ешкімді үйреткің келмейді. Болмайды ғой. Көрдіңіз ба? Ол болмайды ғой. Қызғануға болмайды ілімді. Қай ұлт болсын, кім болса да ол үйрету керек. Оны үйретпесе, ол ілім былай нәрсе: мал дүниені сарып ете берсең, оңды соңды шаша берсең, ол азаятын нәрсе де дүние. Оны кішкене үнемдемесең, оңды соңды шаша берсең, ол азаятын нәрсе. Ілімді оңды соңды бере берсең, ол тек көбейе беретін нәрсе ше. Бұрын білмегенің есіңе түсі, бұрын оқымаған жерің басқаша қырынан түсініп жатасың, өзің оқып кеткен жерді екінші рет оқыған кезіңде. Ілімді берген сайын ол ілімің сенің арта түседі. Ол олай ойламау керек та, жаңағы үйретсем мен кеміп қалады дүнием, немесе жаңағы бұл маған конкурент болып алады деген сияқты, қалай сақтасың. Әркімнің өзінің ризық несібесі бар. Аллах тағала оны ешкімді аштан өлтіріп қоймайды оны. Сол үшін осылай түсініледі: لئلا من غير الدجال أخوف عليكم من الدجال. قيل: وما ذلك؟ فقال: من أئمة المضلين. пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтты: мен дәджалға дейін дәджалдардан қорқамын деді, сендерді азғырып қоюдан деді. Олар қандай дәджалдар? Алланың елшісі деді. Дәджалға дейін дәджалдар келетін несі тағы деді. Ол қандай деген еді? Олар кімдер деген кезде, адастырушы ілімді адамдар деді. Ілімін адастыру жаққа жұмсайды да ол.
Әй, бола береді дейді. Әйтсең де бола береді, бүйтсең де бола береді, бола береді деген нәрсе болмайды ғой. Мысалы, біздің заңдар бар, біздің заңдар өзгеріп тұрады. Адам шығарған заңдар өзгеріп тұрады. Уақыт өте келе оны сәл өзгертеді, бір тармақтарын қосады. Себебі мына сәл дұрыс емес, адамдар қиналып жатыр деп басқаша заң шығарады. Алланың заңы ол өзгермейді ғой. Өзгермейтін заңдар бар да шариғатта. Оны бола береді деуге болмайды. Ол болмайды деді, болмайды ол. Шошқаның етін болмайды жеуге деді ме? Жабайы шошқа жей бер деген нәрсе болмайды ғой енді. Оны ешкім өзгертуге болмайды. Ол тамырларда жейді демей ақ қояйық, ол сөйтіп маған талай айтып келген. Ол жабайы шошқа тамырларда жейді, ол деген дәрі деп бірдеңені айтып келді, болмайды ол деймін. Алла тағаланың несін алдап өте алмайсың сен. Болмайды нәрсе, ол болмайды. Оны ешкім болады ғып беріп болған нәрселерді. Қай кезде болады ол болмайтын нәрсе? Ол өлейін деп айтқан кезінде ғана болады саған. Жан сақтап қалу үшін, одан басқа еш нәрсе жоқ кезде ғана болады. Уақытша тағы да ол. Уақытша ғана. Ана жан сақтап, ана жетіп алу, тамаққа жетіп алу үшін ғана болады. Иә, ол шашлық істеп жеп алуға болмайды оны. Оны шала-шала пісіріп, қанын ағызып тұрып жейді кішкене, жегісі келмейді жаңағы. Жоқ қалмау үшін ғана да. А басқа кездерде болмайтын нәрсе ол болмайды да. Алланың заңы өзгермейді. Сол үшін Алланың үкімі ол орындалады, талқыланбайды деген сол ғой. Шариғат талқыланбайды, ол орындалады.